Алматыда полиция қызметкері қызметтік көлігімен жаяу жүргіншіні қағып мерт қылды. Патрульдік көліктің астында қалған әйел алған жарақатынан сол жерде қайтыс болды. Ал тәртіп сақшысының өзі адамды жол апатын болдырмаудан қашып, абайсызда жазым еткенін айтады. Патрульдік көлік тізгіндеген полиция қызметкері Бақтияр Төлеутай Өтемісұлы көшесімен оңтүстік бағытта келе жатқан. Кенет алдындағы машинаның жүргізушісі маневр жасамастан солға бұрылыпты. Онымен соқтығысудан қашқан полк қызметкері рөлді дереу жол жиегінде тұрған көлік жүру бекетіне қарай бұрған. Сол кезде сыртта жүрген әйелді басып өтіп, газельге соғылып барып тоқтаған. Жасы 50-лердің шамасындағы әйел алған жарақатынан сол жерде көз жұмды. Марқұм бұл бекетте еден жуушы болып жұмыс істеген екен. Артында екі баласы мен жұбайы қалды. Ал 29 жастағы тәртіп сақшысының үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Ол өз кінәсін мойындап, марқұмның туыстарынан кешірім сұрады. Бақтияр Төлеутайдың құзырлы органдарға қашаннан бері жұмыс істегені белгісіз. Сол жерде әйел адамды қағып кеттім, байқаусызда. Кінәмді толық мойындаймын. Сол кісілердің отбасынан, анамыздан, шын көңілден көңіл айтамын, қайғырып. Өз кінәмді толықтай мойындаймын.